өңір башысы Оңдасын Оразалиннің қатысуымен өткен жиында халықты жұмыспен қамту, бюджетті жоспарлау және мемлекеттік бағдарламаларды іске асыру мәселелері талқыланды. Облыстық экономика және бюджетті жоспарлау басқармасының басшысы Гүлғасима Сүйінтаеваның айтуынша, мониторинг кезінде әлеуметтік экономикалық көрсеткіштердің өсімін, мемлекеттік бағдарламалардың сапалы орындалуын қамтамасыз етуге мүмкін болған. Биыл облыс экономикасының өсімін 4%-дан асыру міндеті тұр. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында биыл 18 ауылда 2 миллиард теңгенің 26 жобасы жүзеге асады. Ал жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасын іске асыруға 14 миллиард теңге қарастырылған. Облыс әкімі жауапты басқарма басшыларына Ақтөбе қаласы мен аудан әкімдеріне құжаттама әзірлеуді, конкурсты өткізуді тездетуді тапсырды және жобаларды іске асыру мерзімін бұзғаны үшін жеке жауапкершілікті еске салды. Ақтөбе облысы бойынша былтырғы жылдың қорытындысы бойынша жұмыссыздық деңгейі 4.8% құрады. Жалпы былтырғы жылы 47 мың жұмыс орны орнына 60 мың жұмыс орны құрылды, 25% артығымен орындалды. Биылғы жылдың 3 айында 53 мың жұмыс орнының 9200-ы құрылып, яғни 17% құрап отыр. Биылғы жылы республикалық бюджеттен қажетті қаражат 2 миллиард теңге көлемінде толығымен бөлінді. 2021 жылы 1.90-да облыс бойынша 4017 отбасы құрамында 20 мыңнан астам тұрғын тұрады. Осы 1.90-ға 441 миллион теңгесі берілді. Бұл отбасылардың құрамында 1-6 жас аралығындағы 4999 бала тұрады. Яғни оларға азық-түлік және гигиеналық жиынтықтар берілді.